армысыздар. Эфирде жаңалықтар, студияда Рыскүл Айткарымқызы. Алдымен бүгін күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Семейде балабақша пайдалануға берілді. Мектепке дейінгі білім беру нысаны 150 орынға лайықталған. Семейде банк қызметкерлеріне қатысты сот үкімі шықты. Олар жалған құжат арқылы аса ірі көлемдегі қаржы ұрлау мақсатында ұйымдасқан топ құрды деп айыпталды. Ақшың шүйірі қасырдағы шарықта Семейде Ақшың корпорациясының 25 жылдығына арналған кітап жарыққа шықты. Осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Семейде тағы бір балабақша пайдалануға берілді. Мектепке дейінгі білім беру нысаны теміржол бекет ауданынан ашылды. Ұзақ жылдар бойы бос тұрған ғимаратты құрылтайшылар мемлекеттік жекеменшік сенімгерлікке 2017 жылы алған. Бүгінде күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, бүлдіршіндерді қабылдауға дайын. Балабақша Чехов көшесінің бойында орналасқан. Жаңа үлгідегі нысан 150 орынға лайықталған. Атап өтерлігі, бұл қаламыздағы Монтессори бағдарламасын толыққанды қамтыған алғашқы балабақшалардың бірі. Бұл бүлдіршіндердің саусақтарының ептілігін арттырып, логикаларын дамытуға бағытталған. Әлеуметтік нысанда медициналық кабинетпен қатар түрлі үйірмелер қарастырылған. Балабақшаға 2 мен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндер қабылданады. Құрылтайшылардың айтуынша, нысан жаңа жылдан бастап жұмыс істейді. Облыстың әкімі семейліктерге өте үлкен бағаны беріп отыр. Айтып өтсем, биыл 2 балабақша ашылды бізде, ГЧП арқылы 2 мектеп ашылды, өздерін көріп жатырсыздар, құрылыс жағынан қалай болып жатыр. Семей қаламыз дамып келе жатыр, көріп отырсыңдар өздерің барлығын. Ол барлығы елбасының тапсырмасы, ол барлығы Даниал Кенжетаевтың қолдауы. Қалалық әкімшілікте мәслихаттың биылғы жылғы соңғы кезектен тыс сессиясы өтті. Оған қала әкімі Ермак Сәлімов қатысты. Депутаттар 5 ауылдық округтің бюджеті мен мемлекеттік мекемелердің мамандарына әлеуметтік қолдау көрсету және қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару мәселелерін талқылады. Семей өңірі бойынша 4-ші деңгейлі бюджет Знаменка, Ертіс, Новобаженова, Озерка және Приречный ауылдық округтерімен Шілбі кентіне енгізілген. Қалалық мәслихаттың 33-ші сессиясында 2019-2020 жылдарға арналған бюджет қарастырылды. Оның ішінде жалпы көлемі 242 миллион теңгені құрайтын 2019 жылға арналған бюджет қабылданды. Сондай-ақ ауылдық елді мекендерде тұратын және жұмыс істейтін мемлекеттік ұйымдар мамандарына отын сатып алу бойынша қолдау көрсету мәселесі қаралды. Социальное обеспечение, образование. Семей қаласының елді мекендерінде еңбек ететін және тұратын білім, мәдениет, спорт және ветеринарияны әлеуметтік қамтамасыз етуді қолдауды сұраймын. Сессия барысында қатты тұрмыстық қалдықтарды жинап шығаруға, өңдеу мен көмуге тарифтер бекітілді. Өткен сессияда ол жоба дайын болмағандықтан қаралмаған болатын. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі жетекшісінің айтуынша, тарифтер төмендегенмен қызмет көрсету сапасы бұрынғыдай болмақ. У нас раньше было на одного жителя в месяц благоустроенного сектора 200 тенге. Бұрын бізде көп қабатты үйдің бір тұрғын үшін айына 200 тенге болатын. Оны 5% төмендетсек 190 тенге. Жер үйлердің әр тұрғыннан тұрмыстық қатты қалдықтар жинап шығарып көмуге айына бұрын 364 тенге болатын. Қазір 5% төмендетіп 346 тенге деп бекітуді ұсынып отырмыз. Заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлерге арналған тұрмыстық қатты қалдықтар жинап шығарып көму тарифін төмендетпейміз. Бұл тарифті қалалық мәслихат депутаттары бір ауыздан бекітті. Сессия барысында күн тәртібіндегі 8 мәселе талқыланып бекітілді. Соңында депутаттар барлығын алдағы жаңа жылмен құттықтады. Гүлназ Қаукен, Рыскүл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семей орманы резерватының аумағы жерлестеріміз жылдың кез келген мезгілінде демалуға қолайлы орындардың бірі. Мұнда тұрғындардың табиғат аясында таза ауада бос уақыттарын тиімді өткізуге мүмкіндік зор. Резерват таяудан бері демалыс аумағын кеңейтті. Резерватта 2010 жылы Святой Ключ туристік соқпағы жасалған. Бұл өскелең ұрпақтың танымдық көкжиегін кеңейту мақсатында қолға алынған. Мұнда әсіресе мамыр мен қазан айларының аралығында келушілер саны көп. Можно посмотреть такие исторические места. Туристик соқпақпен жүргенде Старая крепость, Святой Ключ сынды тарихи орындар тамашалауға болады. Бұлақтың суы өте шипалы. Бізге еліміз ғана емес, көрші мемлекеттерден, әсіресе Ресейден туристер көп келеді.
Экологиялық соқпақтың жалпы ұзындығы 10 шақырымнан асады. Бұл балалар мен жасөспірімдер қала тұрғындары мен қонақтарының таза табиғат аясында орман арқылы жаяу жүрулеріне мүмкіндік береді. Соқпақ аумағында жылына 500-ге жуық адам демалып, туған жеріміздің табиғатын тамашалайды. Биыл резерватта демалыс аумағы кеңейтілген. По посланию президента, развитие туризма. Елбасы жолдауында айтылғандай туризмді дамыту мақсатында резерват аумағында тұрғындарды көптеп тарту үшін биыл сырғанақ алаңы жасылмақ. Бұл адамдардың бос уақытын тиімді өткізіп, орманда жасыл желек аясында демалу үшін қолға алынып отыр. Орман шаруашылық қызметкерлерінің айтуынша, бұл туризмді дамыту мақсатында қолға алынған істердің бастамасы ғана, болашақта оны дамыту көзделген. Рысқұлмат Васова, Фариза Оңғарова, Мерей Жақыманов, Семей телеарнасы. Семейде Нұрбанк акционерлік қоғамы филиалының аса ірі көлемдегі қаржысын ұрлау мақсатында ұйымдасқан топ құрды деп айыпталған тұлғаларға қатысты сот үкімі шықты. Тергеу барысында анықталғандай несиені сәтті рәсімдеу мақсатында кепілге қойылған жылжымайтын мүлікті бағалағанда мүлікті сатушымен келісілген баға бірнеше есе көтермеленген. Несиелер рәсімдегенде адам жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, олардың төлем қабілеті туралы өтірік мәліметтер енгізілген. Қылмыстық іс материалдары на сүйенсек, Нұрбанк акционерлік қоғамына 200 миллион теңгеге жуық зиян келтірілген. 4 айға созылған сот барысында сот банк қаражатын ұрлау бойынша қылмыстық топ құруды қарастырмады, алайда алаяқтық бар екенін жоққа шығармады. Осы аралықта рәсімделген несиелер 2023 жылға дейін жарамды. Сот әрекеттерден ұрлық фактісін анықтаған, бірақ бұл келісімшарттар мен несиелер жасанды құжаттар негізінде берілген. Осыған байланысты сот заңсыз несие беруге банк қызметкерлерінің қатысы бар деп таныды. Нәтижесінде сотқа 3 банк қызметкерінің ісі жіберілген. Сондай-ақ сот несие рәсімделген 3 азаматтың да ісін қарап, олардың бас бостандығын шектеді. 2 адам қылмыс құрамы болмағандықтан сот залынан босатылды. Жарлыкенова Әсел Алтайқызын Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 243 бабы 1 тармағы бойынша қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танып, 1 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру және 3 жыл банк қызметіне байланысты лауазым атқару құқығынан айыру жазасы тағайындалсын. Қылмыстық кодексінің 74 бабының 1 тармағы негізінде белгіленген жаза 5 жыл мерзімге кейінге қалдырылсын. Әбдікәрімов Талғат Маратұлын қылмыстық кодекстің 243 бабы 1 тармағы бойынша қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танып, 1 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру және 3 жыл банк қызметіне байланысты лауазым атқару құқығынан айырып, қауіпсіздігі төмен деңгейдегі қылмыстық атқару жүйесінің мекемесінде мерзімін өтеу жазасы тағайындалсын. Ахметова Гүлмира Дулатқызын қылмыстық кодекстің 243 бабы 1 тармағы 428 баптың 5 тармағы бойынша қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танып, 1 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру және 3 жыл коммерциялық қызметпен айналысу құқығынан айыру жазасы тағайындалсын. Әбдікәрімова Тоты Тілеулес қызын қылмыстық кодекстің 243 бабы 1 тармағы 428 баптың 5 тармағы бойынша қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танып, 1 жылға бас бостандығын шектеу және 3 жыл коммерциялық қызметпен айналысу құқығынан айыру жазасы тағайындалсын. Ақшын ширек ғасырдағы шарықтау. Семейде Ақшын корпорациясының 25 жылдығына арналған кітап жарыққа шықты. 7 бөлімнен тұратын туындыда Ақшын корпорациясының құрылуы мен дамуы сол жылдары еңбек етіп кәсібін дөңгелете бастаған кәсіпкерлер туралы жазылған. Кітаптың тұсау кесу рәсімі Ақшын корпорациясында ұйымдастырылды. Оған облыстық кәсіпкерлер палатасы мен қалалық әкімшілік өкілдері, кәсіпкерлер мен ардагерлер қатысты. Мына кітаптың ішінде көп нәрселер бар, көбі сыймай қалды, айтылмай қалды. Енді мен айтайын дегенім, осының бәрі мен жалғыз өзімнің арқам емес, мен өзімнің коллективім арқасы, өзіміздің бірге істеген осында кәсіпкерлердің арқасы, біз осындай нәтижеге жетіп отырмыз. Туындыға күллі қазақ елі мен шығыс өңіріне танымал зиялы қауым өкілдері мен қоғам қайраткерлерінің ширек ғасыр аясында осындай еңбек етіп, бүгінде зейнеткер атанған ардагерлердің ұжыммен сауда орталығында ұзақ жылдар бойы кәсібін дөңгелетіп келе жатқан кәсіпкерлердің есімдері енген. Мынау естелік болсын деп шығарғандарыңызға көп-көп рахмет. Мен шын жүректен қуанып отырмын. Бұл жалғыз бізге емес, бәр адамға жол көрсетіп, қалай бастау керек, қалай қиыншылықты жою керек дегендей.
туынды 7 бөлімнен тұрат. Әрғайсы да сол кездегі шағын ғана сауда орнының ширек ғасырда Алпауыт корпорацияға айналғандығы туралы сыр шертеді. Іскер азаматтарды жұмыспен қамтып, 90-шы жылдары тығырықтан шығудың жолын іздеген Марат Құрманбайдың біліктілігімен ұжыммен бірге атқарған ауқымды шаралар туралы жазылған. Басында 3 бөлім боламыз дегенбіз, одан 4-ау болды, одан 5-ау болды, ақыры 7-ге барып тоқтадық, қасиетті сан 7-ау болсын деп. Бірақ ішіне тағы қосымша 5 бөлім жаңа фотосуреттерді енгіздік. Кітапта корпорацияға қатысты әр жылдары бұқаралық ақпарат құралдарында жарық көрген материалдардың топтамасы да енгізілген. Гүлназ Қаукен, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Семейге қарасты 14 ауылдық округтің балғындарына арналған Шырша мерекесі өтті. Шара жан жылу атты қайырымдылық акциясы аясында ұйымдастырылды. Мерекеге әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы отбасыларында тәрбиеленіп жатқан 140 жеткіншек қатысты. Достық үйінде болған Шырша Шалғайдан келген бүлдіршіндерге жаңа жылдық көңіл күй сыйлады. Атап өтерлігі, шара облыстық және қалалық мәслихат депутаттары мен жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен қолға алынды. Ертеңгіліктен кейін балғындар қаламыздағы бірқатар мекемелер мен зауыттарға саяхат жасап, кәсіпорындардағы жұмыс барысымен танысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, балаларға арналған мерекелік шаралар алдағы уақытта да жалғасын табады. Биылғы бір ерекшелігіміз, біз әрбір мектепке қаламыздың белгілі мекемелерінің басшыларын бекіттік. Оның ішінде Қазақстан Семей арнасының басшысы да бар. Кашеса арнасының да директоры бар, Абай театрының да, силикат заводының да директоры бар. Олардың кейбіреулері ассамблеядың мүшесі, сондықтан балалар осы елкадан кейін жаңағы заводқа, театрға барып экскурсиясы. Сон балаларға солар экскурсия жасап, біз мынандай шұғылданамыз, мынандай жұмыстар жасаймыз деп әңгіме айтады. Содан кейін балалар сол жерде достық дастархан деген дастарханнан дәм татады. Осы концертте біз балалармен келдік, олар мен біз қызықты өлеңдер, тақпақтар тыңдадық. Мұнда өте қызықты болды. Жаңа жыл қарсаңында Семейде оқу орындары мен кәсіпорындар арасындағы спартакиада қорытындыланды. Дене шынықтыру және спорт бөлімі ұйымдастырған шараға 25 команда қатысты. Жыл басынан қаламызда 2 спартакиада өтті. Оның бірі 12 ақпан мен 15 желтоқсан аралығында колледждер мен жоғары оқу орындарының оқытушылары арасында ұйымдастырылса, екіншісі 20 ақпан мен 15 желтоқсан аралығында кәсіпорындар мен еңбек ұжымдары арасында жүргізілді. Мұндай жарыс оқу орындары арасында екінші рет өтті. Биылғы сайыс шағын футбол, волейбол, баскетбол, тоғызқұмалақ, үстел теннисі, президент көп сайыс, гандбол, жеңіл атлетика, шахмат және шаңғы жарысында спорттың 11 түрін қамтыды. Спартакиадағы 16 команда қатысып, өзара мықтыны анықтады. Нәтижесінде жалпы командалық есеп бойынша бірінші орынды Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университеті иеленді. Ал кәсіпорындар мен мекемелер арасындағы спартакиада 4-ші жыл қатарынан өткізілді. Қызметкерлер спорттың 7 түрі бойынша өзара мықтыны анықтады. Оған қаладағы түрлі кәсіпорындар мен мекемелерден 9 команда қатысты. Жарыс қорытындысы бойынша Қазақстан темір жолы бірінші орынды жеңіп алды. Ұйымдастырушылар спартакиаданы жыл сайын өткізуді дәстүрге айналдырмақ ниетте. Әрбір ұжымда, әрбір мекемеде осындай басшылары жұмысшыларына бір уақыт осы спортпен шұғылдануға уақыт бөліп, көңіл бөлсе, жалпы ол мекеменің жұмысына да үлкен талпыныс беріп, сонымен қатар ұжымда олардың арасында қарым-қатынас, әз өз аралығындағы ұйымдасу деген сондай береке бірлік деген сондай қасиеттер табылады. Соған байланысты мен ойлаймын, жалпы еліміздің бұл өстіп алға басуын үлкен үлесін қосады. Оқытушылар өзінің спорттық дәрежелерін көтеріп, салауатты өмір салтына өз үлестерін қосып жатыр. Осы спартакиадан ұйымдастырған қалалық спорт бөліміне үлкен алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, бұл жаңалықтар қызметінің биылғы жылғы соңғы шығарылымы. Назарларыңызға рахмет. Жаңа жылда жағымды жаңалықтармен жүздескенше.